Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіров 70 жасқа толды. Халқы қарманы мерейтойын өзінің туған топырағы Қарағандыдағы Қарқаралы ауданында атап өтпек. Бұнда мерекел концерттен баста бәйгеге дейін түрлі шаралар өткізілмек. Ал Қарағанды өлкесіне осымен 8-ші рет келген Тоқтар Әубәкіровтің иығына облыс әкімі шапан жапты. Әріптесім Ирамгүл Салқынбаева ұлт батырының тағдырлы жолына тағы бір үңіліп көрген еді. Остан 25 жыл бұрын тұңғыш қазақ ғарышқа шыққанда 10 миллион қазақ тоқтармен өзде бірге көкке самғағандай болып еді. Байқоңыр айлағынан президенттің өзі бас болып батырға ақ жол тілеген. Міне, ұлт батырының ғарыштан жерге қонған сәті. Көктен түскен тоқтарды сол сәттен ақ халқы көкке көтерген болатын. Ол кезді ғарышкер ешқашан ұмытпайды. Жата салып жерді сүйгенмін, бірінші. Неге сеніз, мынау жердің иісі ерекше иіс екен. Мынау осында жерді өзіміз былай таптап өтіп жүргенде ол иісін байқамайды екенбіз. Мынау алтындағы, қолдағы алтынның қадыры жоқ дейді қазақтар. Қолдағы алтынның қадыры жоқ екенін тоқтардың туған жері Қарқаралының әкім қаралары алдымен көрсеткен. Ұлттың сөзін сөйлеп жүрген батыр өзінің атымен аталатын көшеде халықпен кездесе алмай тауы шағылған. Мына форманы киіп бұл тоқтардың оппозициядағы кезі болатын. Бірақ ғарышкер ол қатардан кетіп, қайтадан саясаттан біраз тысқары қалды. Ел бұл қадамды түсінбей қалғанмен оппозицияның өз ішінен ешкім батырға реніш білдірмеді. Бәрі түсіністікпен қарады. Құрылып келе жатқан мемлекетте, аяғына әлі тұрмаған мемлекеттерде оппозиция ол мемлекетті аяғына тұрғызбайды. Сынақшы ұшқыш қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіров мерейтойын Қарқаралы ауданында атап өтпек. Бір жанның басын жарған, тоқтардың кездесуін өткізбеген Қарқаралының қазақ емес. Поштабайлар екенін әркім ақ біледі емес пе? Ал тоқтар Қарқаралының емес, бүкіл қазақтың тоқтары. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, информбюро, Қарағандыдан.